Кеш шарық ұлттық арна эфирінде ақпарат студияда қымбат тұршан қазір көретіндеріңіз. Қосқала жақындай түсті. Қазақ-өзбек қатынасының нығайу арқасында Шымкент пен Ташкент арасында күнделікті 10 автобус жүретін болды. Қызыл судың әлегі. Қызылордада дария бойында орналасқан аудандағы көшелерді су басып қалған. Есігімнің алдының бәрі су, артының бәрі су, қорамшының бәрі су. Мінекей су деген осы. Мен не, қаяққа баруыма болады мен? Шабандоз балалар. Шығыс Қазақстандағы шағын ауылда кәсіпкер ат спорты мектебін ашып балаларды ұлттық өнерге баулып жүр. Осы аптада парламент депутаттары еліміздің барлық аймақтарын аралап халықпен кездесуде. Заңнамалық жұмыстар туралы баяндап, мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асыру барысы туралы хабардар етпек. Бүгін мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин жұмыс сапарымен Ақмола облысына барды. Төменгі палата спикері еңбек ұжымдарымен кездесіп, кәсіпорындардың тыныс тіршілігімен танысты. Ақмола облысы құнарлы өлкенің төсі байлықпен берекенің белгісі. Өңірдің экономикасы қуатты, тұрмысы түгел. Ауыл шаруашылығы экономиканың негізгі драйвері. Елбасы әлеуметтің әлеуетін арттыру үшін ауыл шаруашылығы саласына үнемі көңіл бөліп келеді. Сондықтан болар, бұл өңірде өткен жыл диқандар қауымы 5 миллионнан артық астық жинады. Өнімділігі гектарына 11,85 центнерден. Облыстағы Қазақстан агроинновациялық корпорациясының өнімділігі жоғары. Біздің кәсіпорын еліміздегі ең ірі кәсіпорын болып саналады. Елбасымыздың қолдауы бастамасы бойынша үлкен іс-шаралар іске жүзеге асуда. Барлық техникаларға арнайы металдарды көлеміне қарай кесіп дайындаймыз. Бір күн ішінде 6-7 техникаға байланысты тапсырыстар орындалады. Өзгенікін зор, өзіміздікін қор көретін заманнан өттік. Отандық кәсіпорындарды қолдау қажеттігі парламент қабырғасында да үнемі айтылады. Өйткені бұл елбасының тікелей тапсырмасы. Мәжіліс төрағасы бұл жұмыстардың қалай жүзеге асып жатқанын көрді. Бұл зауытта ауыл шаруашылығына және коммуналдық шаруашылыққа қажетті техника құрастырылады. Әрине, мемлекет тарапынан қолдау орасан. Мұнда 100-ге жуық адам жұмыс істейді. Зауыттың ашылғанына 1,5 жыл ғана болса да нәтиже жаман емес. Былтырдың өзінде 507 техника шығарылған. Оның құны 700 миллион теңге. Енді алдыға жоспар айқын, мақсат ауқымды. Ұрпақ денсаулығы халықтың өсімі мемлекеттің негізгі көрсеткіші. Мәжіліс спикері дәрігерлер қауыммен кездесті. Әлеуметтік сақтандыру, медициналық көмек мәселелері әңгіме өзегіне айналды. Соңғы жылдары бұл салада заңнамалық тұрғыда да көп жұмыстар атқарылды. Республика, облыс, аудан, ауыл тұрғындары сапалы медициналық көмекке қол жеткізе алады. Біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың көрегендік саясатының арқасында біздің облысымызда жаңа медициналық технологиялар кіргізілді. Ол технологиялар кардиохирургия, кардиоинтервенция, нейрохирургия және ортопедия саласында жоғарғы мамандырылған қызметпен жүзеге асырылады. Біздің облыс тұрғындары осы қызметтерді тегін түрде алу мүмкіншілігі алады. Төменгі палатаның төрағасы Нұрлан Нығматулин жұмыс сапары барысында нұрлы жол және нұрлы жер бағдарламаларының шапағатымен шарапаты туралы айтты. Экспорт әлеуетін арттыру үшін не істеліп жатыр, қандай кедергілер бар? Бұл жайында мәжіліс төрағасы Көкшетау минералды су зауытының жұмысшыларымен талқылады. Зауыттың табиғи суы шетел нарығында өзіндік бренд қалыптастырып үлгерді. Сонымен сапаны қатар үйлестірген, үнемі жаңғыру жандану үстінде. Осы компанияда 14 жыл жұмыс істеп келатырмын. Компания өте біздің минералды су Қазақстан бойынша өте сұранысы жоғары. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың қолдауымен су бизнес біздің дамып келатыр. Су жұмысшыларға да жақсы условиялар бар. Мәжіліс төрағасымен кездесу барысында ақмолалықтар өздерін алаңдатқан проблемаларын айтты, оған тұшымды жауап алды. Бұл кең форматтағы ашық кездесу болды. Ақмолалық ағайын алдағы атқарылар жұмыстарға да үлкен қызығушылық танытты. Бүгінде парламентте жатқан заң жобалары туралы мол ақпарат алды. Бүгін біз Ақмола облысында ауыл халықпен және әртүрлі сала мамандарымен кездесіп, көптеген сұрақтарды талқыладық. Әсіресе елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев алдымызға қойған мақсаттар мен міндеттерге баса көңіл бөлінді. Көптеген ұсыныстар, көптеген пікірлер
соның ішінде проблемаларды айтылды. Олардың барлығы алдағы зан шығаратын жұмысымызда ескерілетін болады. Президент Нұрсұлтан Назарбаев айтқандай, біз революциялық емес, эволюциялық жолмен дамуымыз керек. Қазіргенде өсіп өркендеу үшін мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалып отыр. Алдағы мақсатымыз дамыған 30 елдің қатарына қосылу. Президент жүктеген тапсырмаларды бұлжытпай орындап, міндет үдесінен шыға білу. Өйткені бүгінгі аумалы төкпелі заманда парламентке жоғары жауапкершілік жүктелді. Жалпы депутаттар 12 қаңтарға дейін еліміздің аймақтарын аралайды, әр қала ауылдарға барып мемлекеттік бағдарламалар мен атқарылып жатқан жұмыстар туралы хабардар етеді, еңбек ұжымдарымен кездеседі. Индира Бегайдар, Өміржан Көпей, Айбол Тұяқбай, Жомарт Елеу, Асқар Абылдаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан. Бір топ мәжіліс депутаты Қостанайдағы нұрлы жер бағдарламасының орындалу барысымен танысты. Бүгінде Қостанай ауданына қарасты Заречный кентінің солтүстік ықшам ауданында мемлекеттік бағдарламамен 11 көпқабатты үй бой көтерген. Олардың инженерлік инфрақұрылымына 158 миллион теңге бағытталды. Биыл пәтер кезегінде тұрғандар мен әлеуметтік аз қамтылған отбасылар үшін тағы 7 тұрғын үй пайдалануға беріледі. Ал өткен жылы елімізде бірінші болып пилоттық жоба бойынша елді мекенде 68 жеке үйдің құрылысы басталды. Бір шаршы метр 115 мың теңгеге бағаланған баспаналарға 1 миллиард 200 миллион теңге бөлінді. Жалпы 2021 жылға дейін Қостанай ауданында көпқабатты үйлерден тұратын жаңа 3 шағын аудан бой көтереді деп жоспарланған. Бұл жерде комплекстік бәрі жүйелі түрде жасалған. Жоспарлап осы жерде бірінші инженерлік инфрақұрылым тартылған. Бұл жерде жаңа светі де бар, газы де бар, жол да жасалған. Қазір мінекей мысалы тұрғындар кірсе, бұл жерде барлық жағдай тұруға мүмкіндік бәрі бар. Сондай-ақ халық қалаулылары Агромаш холдинг және Сарыарқа автоөндіріс зауытының еңбек ұжымдарымен кездесіп, өндіріс барысын қадағалады. Былтыр Қостанайдан шығарылған 1000 дана ауыл шаруашылығы техникасы ішкі және сыртқы нарықта саудаланды. Ал мемлекеттік қолдаудың арқасында жеңіл көлік құрастыру ісі 3 есеге артты. Елбасының тәуелсіздік дәуірі кітабының электронды нұсқасы жарияланды. Бұл туралы Ақорданың Фейсбуктағы арнайы парақшасында хабарланды. Тарихи публицистика жанрында жазылған еңбекте Қазақстандық даму үлгісінің эволюциясы, басты ұстанымдары мен қозғаушы күштері сараланған. Сондай-ақ тәуелсіздік жылдарында еліміз қол жеткізген басты жетістіктерден назардан тыс қалған жоқ. Қазақстан ядролық сынақ алаңын жапқан әлемдегі бірінші ел болды. Сол арқылы ұлт генофонына төнген қауіпке тосқауыл қойды. Экономикалық тәуелсіздіктің символы елдің жемісті реформалары мен гүлденуінің басты негіздерінің бірі болған қуатты ұлттық валюта теңге қалыптасты. Мемлекеттің жаңа ел ордасы Астана салынып, қанатын кеңге жайды. Жаңа Қазақстанның символы мен мақтанышына айналып, халықтың күш жігерін тасытты. Қазақ-өзбек қарым-қатынасының нығаю арқасында енді Шымкент пен Ташкент қаласының арасына жолаушылар автобусы қатынайтын болды. Бүгін екі қаладан да алғашқы рейстер сапарға шықты. Олар шекарадан еш кедергісіз өтіп, жолаушыларды діттеген жеріне жеткізіп салды. Екі жақты келісімге сай енді көрші елдердің арасына күнделікті осындай 10 автобус әрі-бері қатынайды. Бүгін алғашқы рейспен Әшірмет қарияда Ташкентке жол тартты. Өзбекстандағы қарындасы мен жиендеріне қонақ боп, қал жағдайларын біліп қайтпақ. Жекжат жұрағатын іздеп, ай құрғатпай шекара асатын ол, енді жол азабынан құтылатын болдық деп қуанып отыр. Бұған дейін таксилетіп жүріп шекараға жететін, кезек күтіп құжат рәсімдейтін. Өзбек жағына өткен соң көлік іздеп тағы сабылатын. Бұның жақсылығы бір отырған соң, ана жерде мына жерде түспейін, тері барып автобусына бірақ түсесіз. Сол жақ жақсы. Таможнада жылдам болатын болса, біз үшін өте қуанышты, жақсы ол. Ол керек бізге. Ауылы аралас қойы қоралас жатқан екі елдің шекарасынан бүгінде Әшірмет қария секілді 20 мың адам әрі-бері өтеді. Бұл тек бір тәуліктегісі ғана. Олар үшін автобуспен жүрудің тағы бір жеңіл тұсы кедендегі кедергілер азайған. Қазақстан жағынан мына Жібек жолы бекеті бойынша өткізіледі. Негізгі көк дәліз бойынша, яғни қысқартылған тур бойынша ұзақ санар кезекте тұру керек емес. Өткен екі жақтың келісімі бойынша жалпы 15-20 минуттың көлемінде өткізілуге деген келісім бар.
Шымкент пен Ташкенттің арасы 145 шақырым. Кедендік рәсімдеуді қоса есептегенде жолға 3 сағат уақыт кетеді. Өзбек жағы мұнан әрі екі ел арасындағы өзге де қаларалық бағыттарды көбейтуге мүдделі. Республикамызда тарихи обедалар жүде көп. Республикамызда тарихи орындар өте көп. Самарқанд, Бұхара, Хива секілді көне шаһарлар бүгінде сауда-саттық пен туризмнің ордасы. Бұл қалаларға да автобус жүргізсек деген жоспар бар. Бұл әрине қазақ өзбек мәдениетімен терең танысуға мүмкіндік береді. Кестеге сай автобустар әзірге екі қаланың ортасына таңғы сағат 6-дан кешкі 8-ге дейін жүретін болады. Оны жақсарту мақсатындағы ұсыныстар мақұлданса, бұл уақыт тағы 2 сағатқа ұзаруы мүмкін. Ғани Қалмаған, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, оңтүстік Қазақстан облысы. Қызылорда қаласында Дария бойында орналасқан мөлтек ауданының тұрғындары судан зардап шегіп отыр. Биыл өзен деңгейі ең жоғары белгіге жеткен. Шардарадан Сырдарияға секундына 640 текше метр су жіберілуде. Оның үстіне оңтүстікте күннің күрт жылынуы салдарына мұз ұстасып кептеліс болған. Енді су бөгеттің бергі бетіне жайылып көшелерді басып қалды. Бұл Арай мөлтек аудандағы Сырдария көшесі көше дейтін аттығана дәл қазір бұл жеріңіз көріп тұрғандай бұл жер мұз айдынын айналған адамның жүруі өте қиын. Ал мұндай жағдай не бәрі 4 күн ішінде болды дейді тұрғындар. Біз ұзасу шығарына Дария толғасын деп мән бермедік бірінші күні. Екінші күні онан көбейді, үшінші күні Дария жағаладық. Төртінші күні мінекей суды қандай көтеріліп атқан. Бұл жаңа жылдың алдында болған кезінде бұл кішкентай тұғын. Тұрғындар абыр-сабыр кейбірінің ауласында су алып кеткен, үйлеріне кіріп шыға алмай қиналып қалды. Есігімнің алдының бәрі су, артының бәрі су, қорамшының бәрі су. Мінекей су деген осы. Мен не қаяққа баруыма болады мені? Ол ағып атыр су. Үйімізге, қорамызға кіріп атыр. Енді үйіміз құлайтын шығар. Ол қаптал жағы көміп атыр ол. Ол көмбігім ол бәрі шыға берді. Бұл қайда терең судың биіктігі болса 1.5 метр биіктігі тұр. Басқа жерден су шығып кетті, ар жағынан су шығып кетті. Именно мына шұқырдан баяғы көнезден шығып тұр. Дәл осындай жағдай 2008 жылы болған. Ол уақытта да Дария деңгейі қатты көтеріліп қауіп тудырған. Сондықтан бұл қалыпты жағдай. Су көп болса өзенге жақын жердің бәріне су жайылады. Табиғи құбылысқа ешкім қарсы тұра алмайды дейді мамандар. Арай ауданынан бастап, қазір бүкіл ана Ягод деген саяжайға дейін бәріне ыза су көтерілген. Әр капиялардан су атқылап тұр. Бұлақ сияқты атқылайды. Оған қарсы ештеңе істей алмайсыз. Қазір ол жерді шығып тұрған жерді қазып, оған тағы да бірдеңе ететін болсаңыз, екінші жағынан тағы да сондай шығып кетуі мүмкін. Бірақ жергілікті жұртшылық бұл уәжбен келіспейді. Сол себепті ауқымды шара қолдану керек деген пікірде. Ал әзірге су атқылаған жерлер топырақпен ығыздалып, құм салған қаптармен бітелді. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Еліміздің үш облысында газ қымбаттады. Ақтөбе облысында 1 текше метрі 8 теңге 89 тиынға көтеріліп, өсім 7.5% құрады. Батыс Қазақстан облысында баға 15 теңге 90 тиынға жетті. Өсім 3.16%. Ал Жамбыл облысында бұған дейін 1 текше метрі 23 теңге болса, енді тұрғындар 24 теңге 35 тиын төлейтін болады. Өсім 4.12%. Жауапты мамандардың сөзіне сенсек, бағаның өсуіне тасымалдау қызметі әсер еткен. Бағалардың өсу себептері Қазтрансгаз акционерлік қоғамының газ таратушы жүйелері арқылы газды тасымалдау қызметтерінің тарифтерінің өсуіне байланысты болып отыр. Осымен баға тұрақталады, ары қарай өспейді деп ойлаймыз. Алматыдағы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының директоры Ерлан Біләл қомақты көлемде пара алып жатқан жерінен ұсталды. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ресми өкілі хабарлады. Театр басшысы заңды тұлғадан 1.5 миллион теңге талап еткен. Бұл мәліметті Алматы өңіріндегі ұлттық бюроға пара берушінің өзі хабарлаған. Егер лауазымды артистің айыбы дәлелденсе, 3-7 жыл аралығында бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 366 бабы 2 бөлігі, яғни ірі көлемде пара алғаны үшін қылмыстық іс қозғалды. Ол қазіргі уақытта күдікті болып табылады. Ол негізінен осы параны заңды тұлғадан осы жаңа жылдық мерекені тойлау қарсаңында, яғни келісім шартқа отыру үшін, яғни балаларға арналған ойын сауық кештерін осы театр ғимаратында жүргізу үшін 1.5 миллион теңге сомасында пара талап еткен. Өз кінәсін мойындағаны үшін ол босатылды, бірақ та қазіргі уақытта оның үстінен бұлтартпау шарасы қолданылады.
Дәл осындай күдікпен Қызылорда облысында қорған істері жөніндегі департаментінің башысы да қолға түсті. Ол қараша 90 айларында қол астындағы мамандардан 20 мыңнан 150 мың тенге аралығында ақша талап етіп келген. Осылайша қызметкерлерге әскери атақ алып беру үшін және тәртіптік жауапкершіліктен босату мақсатында басаяғы 600 мың тенге көлемінде паралғаны анықталды. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Кінәсі дәлелденсе, күдікті 5-тен 12 жыл аралығын түрмеде өткізеді. Әрі мемлекеттік қызметтен толықтай шеттетіледі. Батыс Қазақстан облысында ауыл шетінде жайылып жүрген жылқыны атып алып кеткен барымташылар ұсталды. Тәртіп сақшылары түнгі сағат 3-тер шамасында Теректі ауданы Батыстепное ауылында күдікті автокөлікті тоқтатқан. Тексеру барысында жүк салғыштан малдың тұтас еті мен бір ұңғылы мылтық табылған. Қолға түскен адамның қолында сойылған малдың құжаты болмай шыққан. Тергеу кезінде күдіктінің Бөрлі ауданында жылқыны атып сойып алғандығы және оған серігі көмектескендігі анықталды. Жалпы өткен жылы өңірде 458 мал ұрлығы тіркелді. Кедеген азамат, бадеген азаматпен біргісіп, қанай ауылының шетінде атып алып, жаңағы жылқы малын ұрлап, автокөлікке салып, Оралға қарай қозғалған. Аталған азаматтарға Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 203-ші бабы 2-ші бөлімімен қылмыстық қозғалып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ақша әкімшілігі Иранды көтерілісті күшпен басқаны үшін айыптап, оған қарсы санкция жариялауға мол билігі бар екенін ескертті. Өткені мемлекеттік департамент өкілі Хизер Нойерттің мәлімдеуінше, Ислам Республикасының үкіметі өткен аптадағы шерулер кезінде батыл демонстранттарды өлтіріп, мыңнан астам адамды түрмеге қамаған. Режим құрбандарына айтарымыз мынау, ештеңе ұмыт қалмайды, дейді Америка сыртқы саясат ведомствосының баспасөз хатшысы. Сонымен қатар Вашингтон баллистикалық зымыранды дамытуға үлес қосқаны үшін ирандық 5 компанияға санкция жариялаған. Және де Құрама Штаттар бүгін Біріккен Ұлттар ұйымының осы айда Қазақстан төрағалық ететінің қауіпсіздік кеңесінде Иран мәселесі бойынша төтенше мәжіліс өткізуді жоспарлап отыр. Мұны осы кеңестің қазіргі президенті Қайрат Омаровтың өкілі Алма Қоңырбаева растады. Тегеран болса, көтеріліс өз бетімен емес, ақш пен ЦРУ-дың ықпалымен басталды деп есептейді. Құрама Штаттар мұны жоққа шығарып отыр. Қытайдың шығысындағы Цзянсу провинциясында көктайғақтан бір күннің ішінде 227 адам жараланды. Қар аралас жаңбырдан жолдарды мұз басып, көлік қатынасы қиындап, апаттық жағдайлар көбейіп кетті. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, елдің Нанкин қаласында жедел жәрдем қызметін 700-ден астам адам шақырған екен. Соңғы дерек бойынша, жаңа жыл басталғалы елдің 23 провинциясында ауа температурасы күрт төмендеп, талай ауданды қалың қар басып қалған. Қазір көшелерді тазарту жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Токиода салмағы 405 келі көк тунец балығы 320 мың долларға сатылды. Ол Цукидзе базарында аукционға қойылған. Бұл турасында NHK хабарлап отыр. Алып балық тынық мұхиттағы Ома портының маңында ауланған. Оны Гинза Онадера ресторандар желісінің қожайыны Хироши Онадера сатып алды. Бұл биылғы аукциондағы ең қымбат сатылым. Алайда 2013 жылы 222 келі тартатын дәл осындай балық шамамен 1,4 миллион долларға өтіп рекорд орнатқан еді. Айта кетейік, Цукидзидегі аукционға жыл сайын Токиодағы беделді мейрамханалардың иелері қатысады екен. Қызылордада күріштен қытырлақ таяқша шығарыла бастады. Дәмі кәдімгі жүгері таяқшасы сияқты, бірақ сәл тұздылау. Ақай елді мекенінде ашылған цехта 5 адам еңбек етеді. Олар жергілікті жерде өсірілген күрішті арнайы қондырғыларда терең өңдеп, түрлі дәмдеуіштер қосып, тағам әзірлейді. Алдағы уақытта балалар үшін жеміс-жидек дәмімен шығарылмақ. Жоба бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы негізінде жүзеге асырылуда. Әзірге дайын өнім облыс аумағында сатылып жатыр. Негізінде күріштің ұсағынан 55 түрлі өнім алуға болады. Риса не просто много, а очень много. Бізде күріш көп, ал оны пайдаға асыру, онан өзге жейтін тағам әзірлеуді бұрыннан ойлап жүретінмін. Жоспарым жүзеге асып, қазір оны қолға алып жатырмыз. Бұл терең өңдеудің басы ғана. Алдағы уақытта күріштен май, сірке, қышқыл секілді өзге де өнімдерді дайындаймыз.
Павлодардағы оқушылар сарайында екі күн бойы құл темірлер көрмесі өтет. Роботтарды оқушылар құрастырған. Шараның алғашқы күнақ балалар қиялынан шыққан туындылар бизнес өкілдері тарапынан ерекше қызығушылық тудырды. Ең бастысы оқушылардың заман сұранысына лайық ұсыныс жасай білгендігі қуантады. Олар техника тілін меңгеріп қана қоймай, оны күнделікті өмірде қолдану маңыздылығын ескерген. Жүзге тарта робот әр салада қызмет атқарады. Мәселен, Баянауылдық өнертапқыш ақылды робот трактор ойлап тапқан. Ол басқа көліктерге бөгет жасамай, тар көшелердің өзін тазалап береді. Қазір күндегі қар тазайтын көліктер, олар басқа көліктерге кедергі болады. Олардың қызметі өте аз. Артқа жер немесе бұрылып, содан кейін бірақ жүк көліне төгеді. Ал мен жасалай кейін робот, ол қарды алады, үстіндегі трап арқылы артындағы жүретін жүк көлігі немесе арбаға салады. Жаңа жыл балалардың арманы орындалатын күн. Бұл сөз алматылық Медина Майсароваға арнап айтылғандай. Өйткені Медина осыдан бір ай бұрын мемлекет басшысына электронды хат жазып, өзінің арманы туралы айтып, күшік асырағысы келетінін жеткізген. Кішкентай қыздың арманын ескерген елбасы оған Снежа атты, француз бульдогын сыйға тартты. Негізі Медина анасына мектептегі достарының бәрі үй жануарын асырайтынын айтады. Сондықтан күшік алып беруін бірнеше рет өтінген. Бірақ анасы өз өскен ортада ит ұстамағанын айтып, қызының сөзіне аса мән бермеген. Ал мереке күні Мединаның ерекше қуанғанын көріп, қатты толқыпты. Я написала письмо. Мен елбасына хат жаздым. Ғажайыптың болатынын үлкен үмітпен күттім. 31 желтоқсан күні Медеу ауданының әкімі Ержан Жұматұлы мен мектеп директоры қонаққа келді. Олар маған мына күшікті әкеп берді. Ол өте нәзік. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, сізге менің арманымды орындағаныңыз үшін алғыс білдіремін. Мен оған жақсы қараймын. Сіз әлемдегі ең жақсы, ең мейірімді президентсіз. Қазақстандық кішкентай әнші Данэля Тулешова Украинада өткен халықаралық «Голос дети» байқауында бірінші орын жүлдегері атанды. Украин елінің ең жас дауысы деген мәртебелі атағын иеленген Данэлияның әндері үш ай бойы Украин ұлттық радиосында беріледі. Сонымен қатар конкурстың басты сыйлығы Париж Диснейлендіне де жолдаманы Данэляға бұйырды. Данэлия Тулешова алғашында «Голос дети» байқауының сахнасында ән шырқасам деп армандаған десекте, балапан әнші қазақ елінің атынан сынға түскендіктен тыңғылықты дайындықпен барды. Бір жарым жылдың ішіндегі жүйелі музыкалық дәріс пен тынымсыз ізденіс Данэлияға жол ашты. Я очень благодарна казахстанцам. Маған дауыс беріп қолдаған үшін қазақстандықтарға алғыс білдіремін. Олар таңғы 4-ке дейін ұйықтамай жанкүйер болды. Тіпті біздің уақытпен 5-ке дейін тікелей эфирден менің орындауымды көріп, қолдау білдірген үшін рахмет айтамын. Болатын баланы бетінен қақпа, белін бу демекші анасы Елена Тулешова Данэлия қандай биік мақсатқа ұмтылса да үнемі қолдап қасында болды. Сондықтан ол қандай жұмысты бастаса да барын салып кіріседі. Ойынға көп уақыт бөлмейді. Қазір әрбір қазақстандық балалар мен олардың ата-аналары бір мақсатқа жетуді армандайды. Өйткені бұл көшеде таңнан кешке дейін асыр салып ойнайтын уақыт емес. Сондықтан барлық балалар өнер білім игеруге құлшынады. Мен оған қуанам. Қызым да сол өнерге құштар өрендердің бірі. Данэлия қазақ, француз, ағылшын, орыс және украин тілінде ән шырқайды. Ол ән айтудан бөлек есеп шығарып, кітап оқығанда жақсы көреді. Өйткені білімді екендігінде сахнада көрсетеді. Сондықтан менде бос уақыт жоқ дейді жас әнші. Енді ол тағы да әлемдік жарыстарға қатысып, ел мерейін үстем етуге дайын екендігін жеткізді. Мәселен, өнерпаз балалар арасында халықаралық Евровидение байқауында бақ сынап көру үшін қазір қызу дайындалып жатыр. Нұрлан Асқарұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ақмола облысында 19-шы ғасырда жасалған Қазақстанның картасы табылды. Онда еліміздің солтүстік, батыс және орталық аймақтары қамтылған. Бастысы көне жәдігерде сол кездегі жерсу атаулары таңбаланған. Бұл 1889 жылы Санкт-Петербург қаласында жасалған карта. Қазіргі нұсқасы 1921 жылы өзгеріссіз қайта басып шығарылған. Карта 21 парақтан тұрады, ал қолда бары 2-3 парағы ғана. Бұған дейін карта Ақкөл ауданының мұрағатында сақталған. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында құнды құжатқа назар аударылды. Енді карта облыстық мұрағатта сақталмақ.
Там нанесены географические наименования объектов, их исторические. Картада елді мекендердің атаулары жазылған, уездердің аймақтары да көрсетілген. Әкімшілік бөліністер қалай болғаны да анықсыз баланған. Бұл біздің тарих, сондықтан өте құнды. Әсіресе, зерттеу жұмыстарын жүргізуге таптырмас бағалы ақпарат көзі. Конечно же, очень имеет большую ценность. Шығыс Қазақстан облысында кәсіпкерлер ұлттық ат спортын дамытуда. Сонда іскер азаматтардың бірі Тарбағатай ауданындағы Екпін ауылында тұрады. Ол шағын елді мекенде үлкен ат спорты мектебін ашып, балаларды ұлттық өнерге баулып жүр. Кәсіпкер Болат Қойбағаров атқораны өз қаражатына салған. Оның бәйге аттарын баптап жүргеніне 5-6 жылдан асты. Қазір 10-ға жуық асыл тұқымды жылқысы бар. Ақсуат спорт мектебін ашқан ол, осы өңірдегі балаларды атбегілік өнерге баулып, шабандоздықтың қырсырын тегін үйретіп келеді. Өзімізде мұнда екі тренер бар. Жас мөлшер қазір балалар мұнда. 29-35 килограмм аралығындағы жас балалар, килограмдар. Одан ауыр болса, аттарға ауыр болады. Жас балалар енді атқа шапқаннан кейін тақымы мықты бәйгеге шыдамды балалар болу керек қой. Сондықтан балаларды соған шыдамды қолу үшін қыстай жаздай осы балаларды үйретіп атқа шабуға қатты осы қырсын үйретіп жатыр. Өз атымды өзім баптаймын дейді Серікбол. Оның ат спорты мектебіне келгеніне 2 жыл болды. Азғана уақыт ішінде жеткен жетістіктер аз емес. Жүлделері де тәуір. Ең үлкен бәйгем ол Экспо болды. Онда мен өзіміздің шығыстың атына шаптым. Тағы да басқа байгерлерім бар. Осы Ақсуат ат спорт мектебінде дайындаған өзіміздің атымызбен 2 рет машина ұтқам. Алда ат спорт кешені ашылысымен бірнеше адам жұмыспен қамтылған. Одан бөлек 2 жігіт аттарды баптап бәйгеге дайындауға жауапты. Мектеп бапкері Айдар Баймұқашевтың бұл спорт түріне бет бұрғалы 12 жыл. Қазір өзінің 10-ға тарта шәкірті бар. Бар білген түйгенін осы өрендермен бөлісіп келеді. Жүректі болу керек негізі. Бәйгеде шауып шығу деген аламанға, топқа шауып шығу деген оны емес енді. Шын айтты, шын керек енді. Бұның басын, мысалы, баладан, мысалы, 80% баладан зависит етеді ол. Болашақта осы мектептің негізінде көкпарды да дамыту көзделген. Сонымен қатар, сал ауруына шалдыққан балаларды атқа мінгізу арқылы, яғни иппотерапия әдісімен оңалту жоспарланып отыр. Зарин Ұлықбек, Жігер Бабаханов, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан облысы. Демалыс күндері Қазақстанның көптеген аудандарында Сібір антициклонына байланысты күн суық, бірақ жауын шашынсыз болады. Ауаның температурасы климаттық қалыптан 3-5 градусқа дейін төмендейді. Ал республиканың шығысында әдеттегіден 8-10 градусқа дейін төмен болады. Яғни түнгі уақытта солтүстік және орталық Қазақстан облыстарында -25-30, кей жерлерде 35 градус аяз болуы ықтимал. Батыста демалыс күндері жауын шашынды болмақ. Осы өңірлерде дүйсенбі күні аяз сынып, күн жылынады. Ал елордамыздағы күн райы қалай болады екен, маманды тыңдайық. Ауа температурасы Астана қаласы бойынша алдағы 2 күнде демалыс күндері 20-22 градус шамасында, түнде ал күндіз 12-14 градус шамасында. Дүйсенбі күні түнгі сағатта 15-17 градус аяз, ал күндіз 8-10 градус суықты көрсетеді. Бүгінгі ақпарат осы. Жақсы жаңалықтармен жолығайық. Аман сау болыңыздар.